Хайырлы кеш исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Бөтен дөнья татар конгресының Башкортстандагы вәкиллеге һәм Башкортстан татарларының милли мәдәни автономиясы конатасында чыгып килүче Ихлас балкыш тапшыруын сезнең игътибарга тәкъдим итәбез. Бүген безнең бик кызыклы һәм кадерле кунак. Алай гына да түгел, көттереп килгән кунагали ул. Шулай итеп, сезнең игътибарыгызга бүгенге кунагыбызны, популяр блогерны, җырчыны, баянистны, гитаристны тәкъдим итәсем килә. Ул да булса Раил Арысланов. Исәнмесез барыгызга да зур сәлам. Раил, сәлам, сәлам. Сәлам, сәлам. Раил, әйтәле зинхар, менә синең белән әлегә кадәр бер сөйләшеп алдык бит инде. Уфада беренче тапкыр булуым түгел дисең. Ничәнче тапкыр мен Уфага килүең һәм Уфада концертларың уңышлы үтеп килдеме моңа кадәр? Әйе, беренче тапкыр мен бу яз көне булдым Уфада. Концерт куйган идек. Һәм менә икенче тапкыр килеп, шул ук сәхнәдә икенче концертымны куям. Пока мында Уфада гына, Уфаны карарга теге тапкыр вакыт юк иде, бу елы белмим, булыр микән. Но аерым килеп ял итәргә кирәк дип уйлыйм, чөнки концерт вакытында барыбер авыррак шәһәрне карарга. Юлда һәм бүтән төрле сораулар башта йөри. Аңлашылды. Раил, менә мин сине һәрхәлдә күпмедер ара блогер буларак беләм. Һәм әле синең турында интернетта мәгълүмат туплаганда шундый фикергә туры килдем. Синең хыялың җырчы, зур җырчы, билгеле җырчы булу икән. Ни өчен соң син билгеле җырчы булу юлын хыял итеп алсаң да, блогерлык юлын күбрәк аңа басым ясып алып барасың? Чөнки менә бүген җырчы булам дисәң, ничек олай булырга була? Чөнки җырчының үзенең аудиториясы булырга тиеш, аның үзенең җырлары булырга тиеш. Шуңа күрә мин 2013 елда башлаганда үз җырларымны язарга әзмәс уйладым, ничек микән менә җырларымны кешегә күрсәтергә. Радиога алмыйлар, телевидениегә дә болай гына танылмаган малайның җырларын алмаячаклар. Шуңа күрә интернет барлыкка килде, һәм мин интернетта үз җырларымны уже күрсәтергә булдым. И шунда бер видео, ике видео кертеп, блогерга әйләндем. Ул вакытта блогер сүзе юк иде, шуңа күрә мин үземне Татарстанның беренче блогеры дип тә шутлый алам. Әйе, санаторийдә, я музыкаль мәктәптә, сәнгать мәктәптә чыгыш ясаганда мин барысы да видеога төшереп интернетка кертә идем. И шулар арасында минем үз җырларым тоже бар иде. Шуңа күрә популяр үзенең җырларын популярләштерү өчен социаль сетьләрдә блог ачып җибәрдем. Бакчаларда чәчәк ата син утырткан берлеге. Да сине көтә сыман ит килмисен бер генә. Бірлігенім бірлігін соғындырдым бір генә. Бірлігенім бірлігін соғындырдым бір генә. Менә үз җырларым дидең, чынлап та, тамашачыларга бу урында әйтеп үтик әле синең шөгыльләрең турында, һәм гомумән, бәлки сине Хижина музыканты дигән YouTube каналын буенча белсәләр дә танырлар инде әлбәттә тамашачыларыбыз. Тик шулай да тагын нинди юнәлешләрдә эшлисең һәм менә аңладык инде ки, үзең җырларда язасың. Менә шулар турында тамашачыларга сөйләп үтсәңче. Әйе, мин үз җырларымны язам. Үзем төрле музыкаль инструментларда уйныйм. Аны инде интернетта кешеләргә күрсәткәнем бар. Шул төрле баян, гитара, авыз гармоны, укулеле, фортепиано инструментлары. Аннан башка бу минем төп эшем инде блог дип шутлыйм. Концертный деятельность алып барам. Менә бүгендә концерт белән Уфага килдем. Шуңа күрә бу минем профессия буенча инде. Мин үз-үземә монтажер, режиссер, сценарист. Мин үзем бөтен видеоларымны төшерәм. Үз җырларымны тоже үзем язам, үзем яздырам һәм үзем компьютерда эшкәртәм. Шуңа күрә минем бөтен вакытым шуңа китә. Бу минем төп эшем. Аннан башка хобби дигәндә спорт белән шөгыльләнергә яратам. Бәләкәй чактан ук йөзүгә йөрдем. Теге воркаут белән дә шөгыльләнәм. Шул китап укырга яратам. Җырларга тагын кайтып, бу урында тамашачыларга концерттан бер үзек куеп китик әле. Oh, I wanna fly with you.
горизонтом мордака, строится солнце, смотрится ночь, тонны уши, твой аромат, твой аромат. Раиль, рахмет, мені сенің концертыңнан жинап та көңілігіне үліш қорап өттік. И тамашашыларға да шағандыр, деп ішанасым келе. Әйтәлі зинхар, ғыммен, мені сен шушы сәхифәңіні қорап, YouTube-тағы сәхифәңіні қорап, мені өзім үшін нендінен тәшелер шығардым. Сен жинап та, мені қалса, целева аудитория дебіз бетінде, сен кімнерге көбірек көрінесің бүгінгі күнде, инглес тілінде алып барып, шет тілі тамашашысын өзіңе жәлеп етерге тырысасың ба? Нендей үнәлішін сөйледің сен өзіңе? Блогым мен стаж білен, уже 13 жыл блогымды алып барам. Шоңа көре соңғы жылдарды мен уже түге интернациональный уровеньге шығырға, дәрежеге шығырға ойладым. Шоңа көре инглес тілінде түрлі роликларын түсіре башладым. Башта ұрақ еді, ләкен қазір уже менім үшін пайдалы деп шөтілейм, шынки түге қараушылары да артты, түрлі елдерде қазір Ресейде ғана қарамайлар, шоңа көре бөтен елдерде саяхат еткенде мені танылар, келіп бейсенлешелер, фотоға түшелер, шоңа көре бұл біздің Россия ішінде, менім ішінде, Татарстан ішінде зұр оңыш деп шөтілейм. Шынки қазіргі соңғы ауыр уақытта өзі бізіні яқшы яқтан көрсетірге керек деп ойлайым. Міне. Ой, әлі бетер ақтайдық біз, жетмес шақырым жерден келдік біз. Оқыл фақтың тоғылған шоғы. Okay. Үстелді елғыз шын аяқ, шәйі суының біткен. Елғыз шейнің дәтемі юқ, үшмәдім сенсіз еркем. Күмәрім шулай ұзармығын, сені ғына күтіп. Елғызым үстелі анында суынға шейдәр ішін. Һәм яхшы яктан күрсәтү дигәннән әйдәле, сөйләп үтә әле халыкка, тамашачыларыбызга ни рәвешле менә шушы чат рулетка дип аңа торган нәрсәләр белән ничек сине шитил тамашачысын нәрсә белән җәлеп итәсең? Шуның хакында. Чат рулетка ул шундый бер сайт, кайда любой теләгән кеше любой секундта кирип сөйләшә ала бүтән кешеләр белән шит илдән. Һәм шул сайтта блогерлар күбесе видео түсіруге ярата енді. Шынки тамашашы білен әңгімегіне алып барып түгіл, алар білен түрлі пранк ясап видеода түсіруге бола. Біз соны білен қолланабыз. Мен өзім кішілер білен аралашқанда аларға түрлі күйлер ойнайым, жырлар жырлайым. Қам шоққа тұрға тұрышам енді. Шынки біздің тамашашыға олай эмоция керек енді бірінші шырақта. Былай жырлай ойнай. Бик көп кіші, әмін тұршам енді мені шоқ қаттырға түрлі экспериментлар білен. Шулай әйткенде мені баян білен битбоксыны бірләштіріге, е, битбокс білен ауызгар мұның. Мен аларға рус тілінде де жырлайым, инглес тілінде де. Алар үшін баян ол яңа инструмент десек бола, шынки алар аккордеонны ғына біле, әбізде енді мені баян танылған. Шоңа көре қатлаулы үш алып барам, но мені қалса бік қызықлы іш, әм тарихта қола тұрған іш деп үшітілім. Сен бірінші тапқыр шоқ қаттырыға дедің. Әйтәлі зинхар, Раил, шоқ қаттыру ғыл мен ол кішіден бік көп күш әм энергия тәләп ете тұрған нәрсе. Неше өлесің сен, неше еллар дәуамында халықны шоқ қаттыра оларсың екен?
Әйе, мен сізем, яңа рубрикалар олар барыбыр өзін тузалар, шуңа көре хәр шақ яңа формат керек, яңа идеялар, шуңа көре әйті алмайым көпмеге өзім тузармын, но мен абу үшішлі, шуңа көре яңа фикірлер білен яңа видеолар түшіріге тұршырмын дейб өлемінде, шулай қолам. Көпмеге тузармын білмейм. Әбі әнілер шул қортлық вақытында блогер болмасын дейп әйтәлер енді, ләкен білмей кім біле аны? Әлбәтті, шетел практикасын қорасақ, онда әбі бабайлар бейік мүлейім һәм мотор тіріп блогларын алып барғанлар бар бейді? Хәрбірі біз қазір телефон білен, хәрбірі біз түшірірге үйрені, әбілер де ұжы түшірі біле, шоңа көре хәрбірі біз блогер дейп әйтсәк бұла. Әйе, кімдер популяр блогер, кімдер бек популяр болмаған блогер дейін, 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 дейін? Әйе, өзінен ғына бары бір фойдалы бір, өзінің келесі поколенияға қолдыр фото-видеолар. Нәрседір әйтіп қолдыра ола бетінде шылай, бұл формат шылай. Бұл орында шылай оқ, білесің бұл нәрсе, мұна сен өз жырларың тұрында еттің. Әйт әлі зинхар, жырларың сен нендей тілде жазасың? Жырларыны рус тілінде жазам, бірінші шырақта, шынки олай оңайлырақ. Татар тілін білем, ләкен язып қорағаным юқ. Мұны планларымда бар, татаршада жырлар жазырға. Былай қорасақ, бәлеке шоқта мен шығырлар жазайдым, татар тілінде тоже, мәктеп оқытында. Мен оқыдым, Ёлқын журналында да шығып келгенсің әрсе. Әйе, болғаныда андай оқытылар. Но пока мен рус тілінде оқыт жете жазырға. Аңлашылды. Аңлауымша мен сенің қазір, әйе, блогың білен, YouTube-та сен юнәліш алғансың шетел тамашашысын жәліп етуіне. Жерші боларақ, дұрыс аңласам енді, сен рус аудиториясынан шықмақшысың, шылай ма? Әйе. Яқшы, рус аудиториясынан шыққаш, Раил Арысланов һәм рус аудиториясы, неше керек, псевдоним аларға планларың жоқ ма? Йо, мен өз жырларымды Раил Арысланов есімінде де шығармаймын. Башта менің псевдоним Арыслан деген едім. Латиница білен. Қазір блог есімі білен концерттар қоям, һәм жырларымды шығарам Хижина музыканты дейп. Чүнки бұл енді шын бренд, бұл есімді бек көп кіші біле, шоңа көре Хижина музыканты бұлырақ алып барыға өзімнің ішімді дәуам етерге дейп өлемінде. Аңлашылды. Хәм Хижина музыканты деп әйткәш, син әйтәлі зинхар, ғыммен ең популяр видеоң мұна шушы YouTube каналыңда. Енді сенің Хижина музыкантыда. Ең популярный видео бүгін бүкінде шул чат рулеткада түшірілген видео. Аңа бір елғына, ел ярым дейб өйлем. Апрель айында тегі елні мен өтшірген едім. Как раз таки, яңағына ойлап шығарған рубрика. Қойда мен шетел кішілері білен оралашып, баянда оларға ойнаған едім, жырлаған едім. Міне шул видео 12 миллион просмотр жейді бүгінгі күнге. Тағын екінші видео шулай оқ чат рулеткада түшірілген, әміне үшіншісі популярлық бойынша барсақ. Ансын мен орамда түшірдім, тоже өзім ойлап шығарған бір рубрика. 2020 елда болды ол. Мен өзім гитара осып орамға шықтым біздің қозаның бауымын урамына. Хәм онда мен любой кішілерге тегі келіп, абсолютно тегі олар сойлаған жырын жырлап көрсете едім. Шындай видео тоже 9-ға яқын миллион жиді. Йо, мен өзім ол вақытта бек көп заманша жырларын біле едім. Ну, рус тілінде енді бірінші шырақта. Хәм ол вақытта мен міне яңа шыққан жырлардың хәр күн сайын үйреніп отырайдым. Үйренем, жырлайым, шығарам интернетқа. Аннары, аннан әзірек кеттім заманша жырлардан. Орттарақ қолдым десем бұла. Е, бөтенше ойлай башладым. Шоңа көре, бүгінгі күнде бүтін бар болған жырларын жырлай алмаймын де. Но, нәрседір істе қолды енді. Шулай да. Татар жырларынан нендей жырны ұратасың? Ойнарға, мәселен, гитарада ойнап жырларға? Гитарада, мен, кстати, өз жырымды татар тілінен тәржіме айттым бірсін. Шылай ма? Ие. Жырлап барайбыз ма қазір? Айдағыз. Жырымның есімі не влюбляйся, мен оның татар тіліне тәржіме айттым, ғашық болма есімі. Жырлап кеттірге. Ғашық болма мен сенің тең түгел,
Как минем кебе, куз яшлере, гоип се стюге. Гошик бунар и сила дюге, олур бунар, гэнеш мельге. Согынэсэн, нэк минем кебе, куз яшлере, гоип се стюге. Солком жуздой, синка разбудит кинет, гошит бума. Уткен гнер, промизгили сила минем, белен йоман кашиля, дэнки пиздем. Йолгин на мэляки табла синчая, на мису хуя рышрашена. Эздэк себе птик ширэсэн, тэмэн лэгэк. Нахадэк тигэ на ура куптэнэн, мизгайэк тэ. Тэн хуялы, хэбэр котлы, бэр нидэ анламан. Миндэш ми мой рылуауэр. Тигэк мин кунэ, юксэк юла. Ошик думал и сила тугуге, Олур думал, тэныш мугуге. Согын нэрсэн, нэх минэн кэбэ, Куз яшлэрэ, ойым сэс тугэ. Куз яшлэрэ, ойым сэс тугэ. Рәхмәт! Мені Раил Арысланов мақсус біздің үшін жырлады қадәлі тамашашылар. Рәхмәт, Раил! Шынлапты, мені тотарша жыр-жырлап көрсеттің бізге рус тілінен тәржімә дейдің. Эйтәлі зінхар, ғыммен сенің тотар эстрадысына бүгінгі күнгі эстрадыға мені сөбетін? Нейтрально десем бұл айынды, шынки мен өзім тотар тілінде язмайым. Шоңа Бар, яхшы жыршылары да нашар десек те була. Мен өзім үскенде көбірек бүтен жырлар тыңлайдым. Шоңа көре татар эстрадасы турында нашар яхшы айта алмайм. Әғымма, мінәсім бетінде шул қадар өзіңе, өзің есім ішілеген кіші бүгінгі күнде, бірінде дәулет ерденінен тұш дейгенде. Бүгінгі күнде сен көп күні журнал, гез журналларының бош бетлерінде шығып келесің. Бүгінгі Раил Арысланов татар эстрадасына кіріп кетсе, оңыш қазаны алыр еді ме? Алыр еді деп ойлайым, шынки менің тіге язушылар арасында бек көп татарлар, олар күті менен татар жырларын. Бір күнде шығарға ойлаймын де мен. Башлар үшін бірі яқшы хит керек деп шутлайым. Ол шыққа шынды қорарбыз, нешік аудитория қоршы алыр. Татар жырлары ұшаса, дәуам етермін язырға. Абыла мен өзім жырлайым, тоже Ханеев Архи жырларын, Жамаев жырларын сұрағанда. Шынки интернетта мен туры эфирлар өткерем, өзім білесін, көргенім бар. Шында өз жырларыңына түгіл, татар тілінде жырларын сұрайлар, шоңа көре Оларын да жерлайым. Бүгін бізге татарша нәрсе жерлайсың? Ханиев Архи репертуарынан мәселен? Жерлап бұла, дауын керек үстелі. Әйде. Популяр бірәрі жерін тұңлайға әлі? Популяр болса, ұфтанма болсын ауызын. Әйде. Ұфтанма өмірлер, яс күбі күтәрді, жол шешін көрсенде. Oh.
Бар тамашачылар исеменен мен сенің үшін сенің ақыл шалам. Рахмет сеңа. Шынлапта татар эстрадасы жырларында өз репертуарын алып башқарғаның үшін. Шынки бұл шынлапта көплерді ностальгия, хәм башқа кешірішлеріні уята. Біз оннан тыш, бәлкі татарлар бар бір ол менталитетінде шының аша ой бір жақта тұябыз. Шылай бет? Шылай. Лекке жырлар, бұрынғы жырлар, сен бұрынғысын жырламасаң ба, тек шылай да міне бар уфтанма заманында популяр болған жыр, еңадан көтерілді бетінде. Әміне шушы татарлыққа қойтып, сен бүгінгі күнде татар шағына блогыны алып барған болсаң, шушы 3 миллион язылушыға жете алар дегім екен. Татар тілінде алып барсам, жоқ деп ойлаймын, шынки рус тілі ол тіге нығырақ бетінде танылған, көбірек кіші сөйлеші рус тілінде. Татар тілінде алып барсам, білмеймін, бар-бір көп болары деп ойлаймын, шынки музыканы қарбір кіші ұярата, аны білен қызықсына. Шуңа көре, білмеймін, көп мы болар еді, 500 мүн, может. Бірінші татар блогер болар едім екен, миллион білен. Миллионға жетіп бұла бүгінгі күнде, потому что мені YouTube-та қазір қысқа формат барлыққа келді, аны білен блогерлар тезірек өсе. Біз енді тігі ұзын видеолар білен көніккәш, бізді өсу тігі зоғырақ болды. Башында қысқа видеолар жоқ еді. Шындай хәл. Сен білен оралашу шуқ қадар рәхет, хәм жеңіл. Тек шылайда біздің уақыт яғы қыса башлады. Біз шуңа көрі енді менің сен атақ демен мұндай. Бар-бар бізіні ешлерді. Бұл езмасын ма, телевидениядан ма қорай шақылар. Шуңа көрі, міне бүгінгі күнде музыка білен шығырләніп, хәм нешек өз елім табы мекен, нешек блогерлыққа кіріп кетей мекен деген ешлерге кеңешлеріңнен берсен бек рахметті болар едік. Бүгінгі күнде мен музыканы блогерлықтан башқа көрмейм, шынки мен өзімнің музыкымны кішіге блог оша көрсеттім бірінші шырақты. Шынки музык білен шығырләнеге башлағаш, сен өзіңі қоя бары көрсеттірге білмейсің. Урамда шығырш ясап қарайсың, білмейм, бүтен артистларының концертларында. Ол жетмей, шынки онлайн, бірінші шырақта бүгінгі күнде онлайн да популяр болырға керек. Оның үшін музык білен шығырләнерге болсағыз, оны официально ясарға керегін бірінші шырақта. Түгел шығарға, чтобы бүтін социаль шертерлерді, музыкальный площадкаларда болсын. Любой кіші таба алсын бірінші шырақта. Аңа қадар енді музыканы түгел яздырға керек студияда. Ансыз тоже болмай. Тырышып, матур етіп. Сыйфат тұрында сұйбара. Сыйфатлы контент бүгінгі күнде керек, чүнкі бік көп музыкантылар қадыр барлыққа келді, бүтін үсі мүнерге тұрша, конкуренция зұр. Әлік мұндай технологиялар еуіді, қарбірі біз ала әшілі алмайды. Шыңа көрі бірінші шырақта яқшы сұйфатлы күйлер, жырлар керек. Екінші шырақта тұрышып, социаль сертерлеріне оппарыға қызықлы видеолар түшірге, кіші білен оралашырға керек. И шыңнан кішіге жырғыз шаса, өзігіз шасағыз, кіші тыңлай башылай ашақ деп шөтілейм. Аннан енді клиплар да түшіріп интернетқа кіртірге керек бұла. Шыңнан сон жырларығыз алға кетірге тиеш деп өйлемейін де шындай план бойынша. Менің план бойынша. Қадірлі тамашашылар, сіз 1 миллионлық кеңешілер, 3 миллионлық язылушысы болған Раил Арыстановтан ештіктегіз. Шыңа көрі қатырыңызда қалдырыңыз бұл кеңешілеріні. Кімді кім блогер, әм тонылған жерші болып кетес келе, YouTube каналында мәселен, бұл кеңешілерге құлақ саларсыз, емі? Раил, біз енді сенің білемін, татар эстрадасында қоғалып біраз өттігей ме? Сенің ғыммен өзіңнің халық жырларына, татар халық жырларына мүнәсөбәтің, әм өз репертуарыңда олар біраз болса да бар ма? Татар халық келерін мен бек яратып тыңлайым. Оларыны тыңлап өстім, бабайым ойын еді. Өзімді бек яратам. Заманша татар жырларына қорағанда халық келері сөйтік кеттігі. Менім үшін бірінші орында. Мен өзім оларыны көбірек баянда ойнаймын енді. Шына байткенде гитарада көбірек шоу фингерстайл, рок десек күйлерін ойнаймын өз жырларымны. Но шолайда халық күйлерін яратам.
Қадірлі тамашашылар, бүгін бізде ескетерлік қызықлы қонақ болды, шулай бет. Ол да болса блогер, гитарист, баянши егіт Раил Арсланов. Сіз көресіз ме, татар халқында, татар милетіне нендегіне түрлі-түрлі шәхісілер ең? Талантлы шәхісілер, шулай бет. Енді сіз бүгін Раил білен яңа яқтан бәлкі танышқансыздар дейіп шанасым келе. Әм енді Раилға язылып, оның енді біз өз ширатымызда татарчада көбірек жырлар башқаруын тілеп қоласы келе. Рахмет, Раил, біздің білем болғаныңа. Зур рахмет, қызықлы сұрауларыңыз үшін. Көрешілерге қадар, қалайса. Үшірашырмыз, әм яңа үшірашқанда енді, қадірлі тамашашылар, сіз де бәлке қызықлы сұрауларыңызны әзірлеп тұрсыз. Қайырлы кешілер. Сау болыңыз.